Всем привет! Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен 2-3 күндік влог болады. Мен Қырғызстанға тур жасап шығып бара жатырмын. Соған орай қазір інімді күтіп отырмын. Мені алып кететін жаққа апарып тастайды. Мен чемодандарымды, сумкаларымды дайындап қойдым. Енді шығуға дайын отырмын. Яқта карманный зарядканы зарядтап жатырмын. Кілттерімді қазір алып кетем. И мына сумканың ішінде тамақ, бәрі бар. А я здесь. Тараздан қазір Шымкентке қарай жол жүреміз. Одан кейін сол жақтан өзіміздің автобусымызға отырып, ары қарай Қырғызстанға жүреміз. Бізде март осындай. Машинаның алдына отырып алдым, ошол көреміз қалай болатынын. Екінші рет загранпаспорт өтті. Республикасына келдік. Бізде завтрак плотный болады, потому что жұмысқалар намаз сатып и осындай. Сол үшін барынша демалуға тырысыңыздар. Телефон, проблема бәрін ұмытыңыздар. Новый эмоция. Небесный мостқа келдік. Жақтан таулар вообще әдемі. Басында нормально болған чувство, но қазір уже қорқа бастадым. Мына таулардың аттары Чонгучак деп аталады екен. Мына жерде су ағып тұр ма? Мына жерде су ағып тұр ма или жел ма? Кайда? Здесь есть водопад, оказывается, вот такой. Бұл жерде автомобиль көпір бар, ұзындығы 300 метр, биіктігі 100 метр. Мына жақта водопад бар. И бұл жерде Sky Bridge орналасқан бұрын. Sky Jump аталған. Fly Jump. Fly Jump. Зиплайнға келдік, осындай канатная дорога бар екен. И қазір зиплайннан секіреміз. Канатная дорогаға отырып жатырмыз. Так, красиво, прям вид. Очень классно. Родылбанға келдік. Қазір екінші канатная дорогаға отырамыз. Сәлем достар, болды ма? Вот, Родылбанға билетті алдық. Қазір осымен мына кайфинеміз. Привет! Тамақ ішуге келдік. Менің мұрным қызарып кеткен. Мойындары сыныр. Садине вообще. Мә, аңғарысыңдар қыздар. Мясо по-китайски деп заказ берем. Мясо по-тайски лучше. Лучше сияқты. Короче, надо бір валерий алып келді. Не екені непонятно.
мынандай производство келіп көрсетші. Айгүл деген кола бар екен, оказывается. Әрине жазылып тұр шетінде. Мені Қайрадан іштет переработа не дейді? Перебай не дейді? Короче, бір нәрсе дейді. Я болмаса Қырғызстаннан үйренемін. Екінші тамақ заказ бердік. Манты и мынандай хрустящий баклажан. Хрустящий баклажан осылай келеді. Ыстық көлге келдік. Ыстық көлдегі отель осындай екен. Ыстық көлдегі отель осындай болды. Вот так. Чуть-чуть недовольная, но нормально. Бүгінгі күннің образы осындай көйлек. Шашымды бер алып алдым. Біздің отельдің іші осындай шкафтар бар. Мынандай перделер, диван, лампа. И на что менде киімдер, купальник, шляпа дегенде, чемодан. И вот так. И кребершер мынадай. Еще простой, но күшті ұйықтадық. Далаға шығып, кішкентай тазаға жүріп отырмын, көзімде ісіп кеткен. И далада сырты өте әдемі екен. Түнде біз келгеннен особо қатты көрінбеген. Осындай шыршалар, көте бар. Вот так мой образ, такие шляпки. И такие розы есть, видите. Завтрак ішуге баратырмыз. Завтрак вот такие. Жұмыртқа болады екен. Завтракқа жұмыртқа, огурцы и каша. И чай. Яқта отырды. Обед бізде болса лагман. Біз қаттаман жүйеге келдік. Қырғызстанның. Вот осындай, как столовый сияқты бар, енді саморындары бар екен. Қаттаман жейміз. Но майлы емес, нормально? Ну, майлы емес ма? Иә, әйтсе бұдан да майлы болады, қаттама. Күшті.